Бұл елден безіп, Сирияға отбасымен бірге көшпек болған Нұрлыбек Өтепқалиев. Ал бұл оның сыбайласы әрі қылмыстық сценарийдің ұйымдастырушысы Айбол Жолаев. Екеуінің де діни білімі жоқ. Интернеттегі радикалды уағызшылардың миға құйған шатпағына шырмалғандар. Нұрлыбек пен Айбол ауылдас. Алғашқысы медик болуды армандады. Бірақ жоғары оқу орнына түсе алмай, нәпақасын құрылыстан тапты. Ал Айбол бала кезінен ауыр дертке шалдығып, арбаға танылды. Бұған қоса жұбайы мен анасы тіл табыса алмай, келіншегі шетелге кетіп тынды. Өмірге өкпелімін деген Айбол іштегі күйікті интернеттегі джихад жайлы уағыздармен иімдеп, айналасын азғырыпты. Пенсо Бурецкий тыңдады ғой сол ғой. Қасында отырған жігіттерді тыңдаттым бұл. Намаз оқитын жігіттер. Ұстаз жоқ, ұстаз шайтан деген дейсің. Бұл 2012 жылдың басы болатын. Нұрлыбекте құрылыстағы құрдастар арқылы шетелдік уағызшыларды танып, мешіттегі имамдарға айбат шегіп жүрген кезет. Отбасымен ауылға келген ол, Айболмен кезігіп надандықты насихаттайтын жалған шейхтардың экстремистік идеяларына иланат. Бір-бірін қайрап, шам жеріне көшеміз деп шешеді. Бұл вайқай болды видео деген, саған не ақша жетпей жүр ме, әлі бірдеме деп жүр ме, сен барай сөйлесе, ақша жетпесе, ақша берейік саған деген сияқты ғой. Не қысылымшылық көріп жатсың, сен неге мұндай болып кеттің, өзгеріп кеттің деп қой. Достарым асынан нелер болды андай, сол бана сәләфилік бағыттағы. Интернетте кімдерді тыңдадыңыз? Интернеттен Дарын, Халил сосын деген сондай асынан. Айтқан мен ол темін қозғаған. Оған айтып ол үстін маңында істеп қойды, маған сеніп істеп қойды. Еріп кетті маңында айтқанда. Ермей көрін кетті кезінде. Сонда іштен болмас еді. Жігіттер межелі уақытта түнделетіп жолға шығады. Алғашында Түркияға Ақтөбе арқылы ұшақ болады. Бірақ онда халықаралық әуежайдың болмауына байланысты Ақтауға ойысады. Айналамыздан айламызды асырдық дегендерді шекара бекетінде құзырлы органдар күтіп алды. Біз де андай бір как будто ғұламалар сияқты сөйлеп кеткенбіз ғой. Ол деген дінмен почти ойыншық қыз жіберсек десек болады ғой андай деген. Біз деген ойымызға келген айтып, қалай намаз оқымыз келеді солай оқып, қалай жүруіміз келеді солай өзі андай. Имамдар бүйтпеңдер, сөйтпеңдер деген олар вообще құлақ асқан жоқпыз ғой. Біздің мемлекеттің имамдары бар, діни басқарма бар, көп нәрсе деген несесі. Любой сұрағын шешіп береді қазір. Айыруға намаз жіберсін таяқ дейді ғой. Жатағым өкілдерінің проблемасы неде, сол кешенді дінді түсінбейді, бір жақтылы кетіп қалады. Пайғамбарымыз сауызам ондайдан тыйған. Шектен шығудан сақ болыңдар, сендерден бұрынғылардың түбіне жеткені шектен шығушылық деген. Дәстүрлі емес теріс бағыттағы уағызшылардан тыңдап, олардың сондай теріс наставленияларынан ішкі кекті кімнен аларын білмей, бар кегін қоғамнан алуы салдарынан болады. Сотта бұл екеуіне 6 жылдан жаза кесілді. Екеуі де қатаң режимдегі түрмеден жақында босап шықты. Қазір пробация қызметінің бақылауында. Бізде мысалы рационализм деген нәрсе бар. Сол рационализмнің шеңбері бізде кеңдеу болады дәстүрлі бағытта. Және де оған шектеу қоймайды. Теріс бағыттағы адамдардың ойлау идеологиясы, сенім идеологиясы сол ойлаудың өзінің рационализмді шектеп тастап отыр. Кейбір жағдайларда тіпті нөлге де шығарып жатқан кездер бар. Міне осы біздің үлкен бір проблемалардың бірі.
Бізде теракт болмағанымен, бірақ біздің азаматтар кетті ол жаққа. Бұл азаматтар да сол кезде сол жақтың идеологиясын қолдап, сол жаққа кеткісі келіп, бір емес бірнеше рет кеткісі келген адам, Зайбол мысалы. Өзі сол мүгедектік жағдайына қарамастан, ауданда жамағатқа үнемі сол Дағиш идеологиясын қолдап, өзіндік әсер тигізіп отырған. Бірақ біздер маман ретінде сөйлескенде бізбен көбінесе жасыруға тырысады, ол идеологияны ашық айтпайды, көбінесе бізбен келісуге тырысады. Ешқандай ағым өзінің ағым ретінде мойындамайды. Радикалды идеологтардың көздегендері жастарды азғыру, жазғыру, тура жолдан тайдыру. Ал Айбол мен Нұрлыбек сол қақпанға түсті. Ауыл ақсақалдарының елден неге бездіңдер деген сауалдарына бұл екеудің жауап жоқ.